Келесі жаңалық кент шаһарынан дәруменге деген махаббат тақырыбында семинар тренинг өтті. Жиын Кентау қаласының көпсалалық колледжінің ұйымдастыруымен өткізілді. Толығырақ Жанна Әлімбаева баяндайды. Өткізілген жиын жастардың көңіл-күйін сергітетін ойындармен басталды. Аталмыш оқу орнының педагог ұйымдастырушысы Айгүл Тушиева шараның барысымен таныстырып, семинарды ашып берді. Бірнеше күннен кейін жадырап көктем мезгілі келе жатқаны бәрімізге аян. Бұл мезгілде жаңа өмір басталғандай күйге енеміз. Демек, адамзаттың құрамындағы барлық дәрумендердің орнын толтыру кезеңі. Дәрумендері азайған тірі жан әлсірей бастайды, түрлі ауруға шалдыққыш келеді. Сол тамақтану үшін біздер өмір бойы күресіп келеміз. Енді балалардың денсаулығы дұрыс болу үшін, әрбір баланың ағзасы жақсы жұмыс істеу үшін, оның ойлау қабілеті, өсу қабілеті дұрыс болу үшін бізге тиімді тамақтар керек, иә, білесіздер ме? Енді дәрумен туралы ілімнің негізін 1880 жылы орыс дәрігері Николай Лунин салған. 1912 жылы поляк дәрігері Казимеш Фонг сол кезге дейін жасалған тәжірибе нәтижесін қорытындылап, ғылымға дәрумен терминін енгізді. Етіктердің бәрі негізі зиянды. Сондықтан кәдімгі таза фильтрден өткізілген су болмаса, кәдімгі минералды сулар болады ғой, газдалмаған. Сол сулардың біз мысалы күніне 1 литрге шейін тамақтың арасында стаканмен ішіп тұруымыз керек. 200 грамм, 200 грамм. Енді арасында шай да ішесіз ғой, конечно, но таза су организмді асқазанды жуып кетуге керек екен. Адам ағзасында үздіксіз жүріп жататын химиялық реакциялар, мысалы, ішкен тағамның қорытылуы ферменттердің қызметіне байланысты. Тағамның құрамында дәрумен жеткіліксіз болса, адам әртүрлі ауруға шалдығады. Ал витаминді шамадан тыс көп қабылдау ағзаның улануына соқтырады. Ол көбінесе жас балдарда жиі кездеседі. Тағамда витаминдердің жеткіліксіз болуы адам ағзасын әлсіретеді. Мұндай жағдайда гиповитаминоз деп атайды. Оған ауа райының қолайсыз жағдайы, ауасы лас жерде ұзақ уақыт жұмыс істеу, сондай-ақ гастрит, асқазан ісігі, гельминтоз, басқа аурулар себеп болады. Осындай жағдайлардың алдын алу мақсатында бүгінгі іс-шара ұйымдастырылды. Көпсалалы колледжінде бүгін дәруменге деген махаббат тақырыбында семинар тренинг ұйымдастырып отырмыз. Біздің басты мақсатымыз қазіргі таңда жастар арасында көптеген аурулардың көбейіп бара жатқаны, соның ішінде рахит аурулары, анемия, осының барлығын алдын алу үшін бүгін біз семинар тренинг ұйымдастырып отырмыз. Қазіргі таңда Кентау қаласында жасыратын ештеңкесі жоқ. Автокөліктердің көбеюі салдарынан, сонымен қатар судың таза болмауынан денсаулыққа кері әсерін тигізіп отыр. Сондықтан экологиямыздың нашарлығы, осының барлығы әрине барлығымыздың денсаулығымызға зиян. Осы жөнінде біз алдын алу үшін осы семинар тренингті түсіндіру жұмыстарын өткізіп отырмыз. Әр азамат салауатты өмір салтын қалыптастырса, өз салауатты өмір салтын қалыптастыру өз қолында. Шараға келген Кентау қаласының салауаткер қариясы жастарға өз заманында осындай ақыл кеңестерді айтатын ешбір жан болмаған. Соған қарамастан табиғи тағамдар жеп, өскен сол кездің адамдарының денсаулықтары мықты болғанын айтты. Денінің саулығы ол әрбір адамның қолында. Өзін сүймеген адам өзгені де сүйе білмейді деп, өзін қадірлей білмейтін жандарға ағынан жарылды. Өзімді соны естімедің де мен армандап отырмын. Ана теле дитардағы айтқан жаңағыдай өте тамаша сөздер бар екен, ә, экранда шығарғысыңдар. Қандай тамаша. Біз соны білмей ақ табиғи былай жабайы өстік. Сонда не бізге құш қуат берген? Малдың. Ә, сол кездегі тазалық қос есек. Дәрігер айтқандай, құранды құнарлы тамақ уақытыменен мүмкін болса бар ережені сақтап ішсеңдер өзің қолыңды денсаулығың. Енді саған атаның қашан қарай береді? Қарап үлгере алмайды байқұстар. Қазіргі таңда бесіктегі баладан аға буынға дейін аурушаң екені бәрімізге аян. Осының салдары құнарсыз тағамдар жеп, қоректенгеннің салдары. Тіпті дүкендердегі жас балдардың тағамдары құнарсыз болып кеткен. Бизнес саласын дамытам деп, құнары жоқ тағамдардың салдарынан келер ұрпақ жапа шекпесе екен. Себебі денсау адамнан денсаулығы мықты ұрпақ тарайды. Өткізген жиыннан жастарымыз біршама мағлұматтармен қанық болды. Елдің болашағы жастардың қолында. Жанна Әлімбаева, Ержан Бейбітов, Антон Лишенко, Тұран Түркістан.